Астанаға арман жетелеп келген ақтөбеліктердің бірі Алина. Ол мектеп бітірген соң Қазақ мемлекеттік заң университетіне түсіп, кейін магистрлік білімін Гумилев атындағы Еуразия ұлттық университетінде жалғастырады. Жоғары оқу орнын тәмамдаған жас маман Астанада отбасын құрады. Ночка, он у меня столичный мальчик. Сама я хоть и родилась в Актюбинске, но он родился у меня в столице. Қазір олымыз бар, мен тұңғышымыздың астаналық болғанына қуанамын. Астана менің балалық арманымды орындаған қала. Арман қалада ең басты байлығым отбасыммен біргемін. Бұл қала балалардың бақытты ордасы десем де болады. Это город, столица. Алина қазір декреттік демалыста. Ол рахат 3 жасқа толысымен жұмысқа қосылатынын айтады. Астанада қызмет етемін деген жастарға жұмыс жеткілікті. Ең бастысы ниет болса болғаны дейді. Я поздравляю нашу Астану с 20-летием. Наш народ Казахстана. Астана қаласын 20 жылдығымен құттықтаймын. Елорда ортақ үйіміз. Ақтөбеге жерлестеріме сәлем айта барыңыздар. Туған өлкенің ыстық екенін алыста жүріп сезінемін. Биыл ақтөбеліктер бақытты бала жылын жариялағанын естідім. Барлық бала бейбіт өмір сүрсін деген тілегім бар. Ақтөбенің бүлдіршіндері биыл Астанаға көп келеді. Елорданы көреді деп сенемін. Главное благополучие наших детей. Ал бұл көп балалы ана Назгүл Зашитқызы. Отбасы мен қызметін ұштастыра білген ол қазір Астанадағы ана мен бала ұлттық ғылыми орталығының параклиника бөлімін басқарады. Ақтөбенің қызы елорда төрінде білімі мен ақыл қайратын мойындатқан білікті маман. Астанаға Ақтөбеден жолдасы Мейрамбектің қызмет бабымен көшіп келген. Біздер бәріміз айтамыз, Астанаға тек үлкен арманмен келеді адамдар. Жайдан жай жылы орынды, жылы жаңағы тума туыс, өзіңнің жаңағы нең бар, дәрежең бар, соның бәрін қиып, бір белесті өту керек болды. Сол арман мақсаттарымызға жеттік, балдарымыз осындай орталықта білім тәрбие алсын дедік. Өзіміз армандарымызды бір белестерге жеткізгіміз келді. Солардың бәрі жетіп, армандарымыз орындалып, осындай әлем деңгейіндегі орталықта жұмыс жасап жатырмыз. Бұл орталықта жоғарғы санатты дәрігерлер ана мен баланың өміріне араша түсіп, денсаулығын жақсарту үшін қызмет етеді. Назгүл Зашитқызы Астанада медицина әлемдік деңгейде дамып келе жатқанын айтады. Мәселен, осы орталыққа қызмет етуге республикадағы ең үздік мамандар шақырылады. Жылына мына біздің орталықта 16 мың пациенттер ем алады. Соның ішінде 3 мың енді жаңа туылады дейміз қой, әйелдер босанады. Қалған десе енді балдар болып келеді. Бір жаңа туылған баладан 18 жасқа дейін балдар осыдан ем шаралар алып жатады. 20% астанандық болса, қалған пайыздың бәрі енді жан жақтан, бүкіл Қазақстаннан келеді бұл жаққа емделуге. Айта кетсек, Назгүл Зашитқызы да 4-ші перзентін өзі жұмыс істейтін осы орталықта өмірге келген. Ол әлемнің озық деген астаналарын білемін, бірақ біздің елордамызға еш қаланы тең көрмеймін дейді. Алия Оразай, Мержан Аманжолов, Ақтөбе телеарнасы.